Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – дискретті және интервалды вариациялық қатарлар. Бүгінгі сабақта математикалық статистиканың негізгі ұғымдарын білесіздер. Дискретті және интервалды вариациялық қатарларды құрастыру үшін таңдаманы өңдеуді үйренесіздер. Алдымен мынадай анықтамаға тоқталайық. Әрбір белгісі, белгілер топтамасы, немесе белгілер классы бойынша топтағы бірліктердің саны немесе жалпы қорытындыдағы осы санның меншікті салмағы белгілі болатын ерекше түрдегі топтамаларды үлестірім қатары деп атайды. Сандық белгісі бойынша құрастырылған үлестірім қатары вариациялық қатар деп аталады. Вариациялық қатар дискретті және интервалды вариациялық қатар болып бөлінеді. Дискретті вариациялық қатардың үлестіруі деп, сәйкес келетін жиіліктері немесе бөлінділері бойынша варианталардың бөліну жиынтығын айтады. Дискретті вариациялық қатарда белгінің нүктелік мәндері беріледі. Мынадай мысал қарастырайық. 5 сұрақтан тұратын тапсырмадан сыныптағы 25 оқушының алған балдары туралы деректер берілген. Мысалы, 3, 4, 4, 2, 5 және тағы сияқты. Енді осы алынған бал бойынша жиілік кестесін тұрғызатын болсақ, яғни бірінші бағанға балды белгілейміз, яғни 1 бал, 2 бал, 3 бал, 4 бал және 5 бал. Ал екінші бағанға оқушы сан, яғни 1 бал алған 2 оқушы, 3 оқушы 2 бал алған, 5 оқушы 3 бал алған, сол сияқты 7 оқушы 4 бал алған және 8 оқушы 5 бал алған. Яғни сонда мына кесте осының нәтижесінде сыныптағы оқушылардың алған балының дискретті вариациялық қатары тұрғызылды. Барлық деректердің N саны өлшеу деректері қатарының көлемі болып саналады. Сонымен қатар, X максимум мен X минимумның айырмасы өлшемнің құлашы, немесе ең үлкен және ең кіші вариацияның айырмасы деп аталады. Деректер қатарының модасы өлшемдер қатарында жиі кездесетін варианты. Мода еселігі ең үлкен вариантаға тең. Жаңағы жоғарда көрсетілген мысалды қарастыратын болсақ, бұл жерде өлшемдер құлашы 4-ке тең. Яғни, x максимум бұл жерде 5-ке тең, ал x минимум 1-ге тең. Сонда екеуінің айырмасы 4. Ал деректер қатарының модасы 5-ке тең. Өйткені 5 бал алған оқушылардың саны ең көп болып тұр, яғни 8-ге тең. Енді медиана ұғымына тоқталайық. Тақ деректер, яғни X1, X2, тағы сол сияқты X2K, X2K қосылған бір сан қатарының медианысы деп, M тең XK қосылған бір санын айтады. Яғни егер деректер саны тақ болатын болса, онда ол сан қатарының медианысы дәл ортасындағы сан болады. Яғни өсу ретімен жазып аламыз алдымен, сосын соның дәл ортасындағы санды аламыз. Енді жұп деректер, яғни X1, X2, тағы сол сияқты X2K азайтылған бір X2K сан қатарының медианысы деп, M тең XK қосылған XK қосылған 1 бөлінген 2 сан айтамыз. Яғни егер деректер саны жұп болатын болса, өсу ретімен жазылған кездегі ортасындағы 2 санның арифметикалық ортасын алады екенбіз. Өлшеу деректерінің жиі кездесетін сипаттамасы олардың орташа арифметикалық мәні, немесе орташа мәні M болып табылады. Орташа мәнді табу үшін барлық өлшем деректері қосындысының мәнін деректер санына бөлу керек. Яғни, формуласы мынадай түрде болады. Енді жоғардағы көрсетілген мысалға қайта оралайық.
25 оқушының алған балы берілген. Енді осы сандарды өсу ретімен орналастырайық. Сол кезде деректер қатарының медианысы 13-ші сан, яғни 4-ке тең болады. Бұл жерде тақ сандар, мына сандардың саны тақ болғандықтан, дәл ортасындағы сан ол медиана болады. Келесі, деректер қатарының орташа мәнін табатын болсақ, M тең болады. Енді алымында мына сандардың барлығының қосындысы. Яғни біздерде бір саны 2 рет кездеседі, сондықтан 1 көбейтілген 2. 2 саны 3 рет кездеседі, сондықтан 2 көбейтілген 3. Тағы сол сияқты 5 саны 8 рет кездеседі, сондықтан 5 көбейтілген 8. Және осылардың барлығының қосындысын жалпы саны 25-ке бөлеміз. Сол кезде 3.64 шығады екен. Келесі интервалды вариациялық қатар деп, кездейсоқ шаманың мәндерін сәйкес жиіліктермен немесе олардың әр қайсысына шама мәндерінің түсу жиіліктерімен түрлендірудің реттелген интервалдарының жиынтығын айтады. Енді интервал құру үшін мынадай тәсілдер бар екен. Бірінші, деректерді логикалық талдау негізінде қосымша есептеусіз көзбен шолу әдісі, екінші қосымша есептеулер әдісі. Қосымша есептеулер әдісінде интервал шамасын есептеу үшін келесі формула қолданылады. Яғни I тең болады, алымында X максимум мен X минимумның айырмасы бөлімінде N. Мұндағы I деп отқанымыз ол шама немесе интервал ұзындығы. X максимум ол ең үлкен шама, X минимум ол ең кіші шама, ал N есептің шарты бойынша қажетті топтар саны. Енді интервалды салу үшін, бірінші интервалды салуды ең кіші мәннен бастайды, оған интервалдың шамасы қосылады. Сол кезде бірінші интервалдың жоғарғы шекарасы анықталады. Келесі бірінші интервалдың жоғарғы шекарасы ол екінші интервалдың төменгі шегіне айналады. Одан соң интервал шамасы оған қосылады, сол кезде екінші интервал алынады. Одан соң шарт бойынша қанша интервалдар салу керек болса, сонша рет интервалдар анықталады. Мынадай мысал қарастырайық. Банкте 10 салымшының салым мөлшері туралы деректер берілген. Мысалы, 300 мың, 380 мың, 480 мың, тағы сол сияқты. Салым көлемін тең аралықты 3 топқа бөліп, салымшыларды бөлудің интервалды вариациялық қатарын құрыңыз. Әрбір топ бойынша салымдардың жалпы мөлшерін есептеңіз. Енді шешуіне назар аударыңыз. Жаңағы формула, яғни I тең болады, X максимум мен X минимумның айырмасын N-ге бөлеміз. Осы формуланы пайдаланып, интервал шамасын табамыз. Есептің шарты бойынша біздерде ең үлкен мән ол 560 мың теңге, ал ең кіші мән ол 200 мың теңге. Яғни біздерде X максимум 560 мың, X минимум 200 мың. Ал топтар саны 3 деп беріліп тұр, яғни N 3-ке тең. Сол кезде E-дің мәнін есептейтін болсақ, 560 мыңнан 200 мыңды азайтып, 3-ке бөлеміз, 120 мың шығады. Демек, енді кестеге назар аударсаңыздар, бірінші бағанда банк салымының мөлшері, яғни бірінші аралық 200 мың мен 320 мыңның арасы болады. Яғни біздерде ең кіші мән 200 мың, соған мына 120 мыңды қосамыз, сол кезде ол 320 мың. Екінші аралық 320 мың мен 440 мыңның арасы болады. Келесі аралық 440 мың мен 560 мыңның аралығы. Енді мына деректердің ішінде бірінші аралықта 3-еу бар, екінші аралықта да 3-еу, ал үшінші аралықта 4-еу. Яғни біздер вариациялық қатарын құрдық, яғни интервалдық вариациялық қатарын құрдық. Келесі, енді әрбір интервал бойынша және жалпы алғандағы салымдардың барлық көлемінің есебін жүргізейік. Ол үшін
әрбір интервал бойынша салым мөлшерін қосамыз және салыстырмалы жиынтық мәнін аламыз. Мысалы, бірінші интервал бойынша 200 000 және 250 000 300 000 қосынысы 750 000. Екінші интервал бойынша 350 000 380 000 және 400 000 қосынысы 1 миллион 130 000. Және үшінші интервал бойынша 450 000, 480 000 және 500 000 және 560 000 қосынысы 1 миллион 990 000. Енді сол мәндерді кестеге енгіземіз. Сол кезде салымның жалпы көлемі шығады. Мынадай тапсырма қарастырайық. 11-ші сыныптың 30 оқушысын сұрастыру нәтижесінде олардың бойларының өлшемі мынадай болды. Яғни 180, 170, 167 тағы сол сияқты. Бой ұзындығын тең аралықты 4 топқа бөліп, оқушыларды бөлудің интервалды вариациялық қатарын құрыңыз. Шешуі. Алдымен жаңағы формуланы еске түсірейік. Яғни осы формуланы пайдаланып, біздер интервал шамасын табамыз. Біздерде x максимум деп отқанымыз, яғни мына жерде кездесетін ең үлкен бой ұзындығы ол 180-ге тең, ал ең кіші бой ұзындығы ол 164-ке тең. Екеуін азайтып, 4-ке бөлетін болсақ, біздерде 4 шығады. Өйткені біздерде 4 топқа бөліп деп есеп шартында берілген. Демек, бірінші интервал 164-тен, оған 4 қосамыз, сонда 168-ге дейін. Ол аралықта 7 оқушы бар екен, бой ұзындығы сол аралықтағы. Келесі 168-ден 172-ге дейін, ол аралықта 11 оқушы бар. 172-ден 176 аралығында 5 оқушы бар. Және 176 мен 180 аралығында 7 оқушы бар. Яғни біздер интервалды вариациялық қатарын құрдық. Келесі мына тапсырманы қарастырайық. Бір сыныптың 30 оқушысының бірінші 90 бойынша жиынтық бағалауының нәтижелері кестеде көрсетілген. Жиынтық бағалау нәтижесінде дискретті вариациялық қатарын құрыңыз және модасын, медианасын, орта мән табыңыз. Алдымызда 30 оқушының бірінші 90-дағы жиынтық бағалаудан алған бағалары көрсетілген. Енді осыны жиілік кестесін салатын болсақ, яғни 2 деген баға алған 2 оқушы, 3 деген баға алған 7 оқушы, сол сияқты 4 деген баға алған 12 оқушы, 5 бағасын алған 9 оқушы. Келесі, енді осы кестеге қарап отыратын болсақ, бұл бағалардың модасы 4-ке тең. Өйткені 4-тік баға алған оқушылар саны бәрінен көп. Келесі, енді осы бағаларды өсу ретімен жазатын болсақ, осы жерден біздер медианасын табаламыз. Яғни, медианыны табу үшін бұл жерде жұп деректер қатары болғандықтан ортасында тұрған екі санның арифметикалық ортасын табамыз. Ол біздерде 4 пен 4. Енді 4-ті 4-ке қосып 2-ге бөлетін болсақ, 4 шығады. Демек, бұл қатардың медианасы 4-ке тең. Келесі, орта мәнін табу үшін бұл сандардың барлығын қосып, олардың санына, яғни 30-ға бөлеміз. Сол кезде 3/100 шығады. Жауабы: модасы 4-ке тең, медианасы 4-ке тең, орта мәні 3/100-ге тең. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер математикалық статистиканың негізгі ұғымдарымен таныстыңыздар және дискретті интервалды вариациялық қатар ұғымдарын үйрендіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында жүздескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстанның дарынды жастары.
Бүгінгі сабағымызда мәнмәтін бойынша тілдік бірліктерді орфографиялық нормаға сай жазасыздар. Орфография дегеніміз не? Оның нормалары қандай? Осы теориялық ұғымдарды бірінші бір қайталап еске түсіріп алайық. Орфография – сөздерді дұрыс жазу ережелерінің жиынтығы және оны қарастыратын тіл білімінің бір саласы. Орфография – дыбыстарды әріппен таңбалауды, сөздерді, оның бөлшектерін бірге, бөлек, немесе дефис арқылы жазуды, бас әріптердің қолданылуын, тасымал тәртібін белгілейді. Орфография емле мағынасында да қолданылып, тыныс белгілерінің қойылу тәртібінде көрсетеді. Орфографиялық нормалар – фонетикалық принцип, морфологиялық фонематикалық принцип және тарихи дәстүрлі принцип арқылы жазылады. Фонетикалық принцип – сөздердің дыбыстық өзгеріске ұшырауы негізге алынып, айтылуы бойынша жазылуы. Қазір орфографиялық ереже бойынша кейбір жалқы есімдердің сыңарлары фонетикалық принципке негізделген. Мысалы, Ботагөз, Амангелді, немесе Торайғыров, Тарағы деген сияқты тағы басқа сөздер. Морфологиялық фонематикалық принцип сөздердің айтылуында көршілес дыбыстардың дыбыстық өзгерістерге түсуі ескерілмей, тібір тұлғасы сақталып жазылуы. Мысалы, жұмысшы, сөзшең, айтқысса. Осы жердегі жұмысшы, сөзшең сөздерінде с мен с-ның орнына ш дыбысы естілгенімен түбір тұлғасы сақталып жазылады. Келесі тарихи дәстүрлік принцип. Бұл сөздердің тілде қалыптасқан тұлғасы бойынша жазылуы. Мысалы, пойыз дегеннің орнына пойыз, немесе хайуан, кейуана деген сияқты тағы басқа сөздер. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты орфографиялық нормаларға сай дұрыс жазу болғандықтан, сабақ үстінде орындалатын тапсырмаларымыз сөздерді дұрыс жазуға байланысты болмақ. Ендеше, оқушылардың сөздерді жазуда жиі жіберетін қателіктері қандай? Санамалап, тізімін жасап көрейік. Жиі жіберетін қателіктер. Бірінші, буын үндестігіне бағынбайтын қосымшалардан кейін жалғанатын жалғаулардан жиі қате жіберіледі. Қазақ тілінде буын үндестігіне бағынбайтын бірнеше қосымша түрлері бар. Солардың ішінде жиі жіберетін ов, ова, ев, ева, ин, ина, нікі, дікі, тікі сияқты қосымшаларды жалғауда қателерді жиі ұшырастырамыз. Екінші, қысқартылған сөздерден кейін келетін қосымшаларды дұрыс жалғамау. Қазақ тілінде ұбытты, қазмау, тармау деген сияқты қысқарған сөздер бар. Осы сөздерге қосымша жалғаған кезде де қателіктерді жиі жібереміз. Мысалы, ұбытыдан деген қосымша дұрыс жалғанып тұр. Ал біз көп жағдайда ұлттық бірыңғай тестілеуден деп қате жіберіп жатамыз. Естеріңізде болсын, қысқарған сөздерде қысқарған түріне қосымша жалғанады. Үшінші, ә, я, х дыбыстары кездескен сөздерге жалғауды дұрыс жалғамай жатамыз. Мысалы, кінәләу, идеяны деген сөздер алғашқы буындары жіңішке болып, жіңішке естілгенімен жалғанатын қосымша жуан болады. Кінәләу, кінәләу емес, немесе идеяны. Идея не емес. Төртінші, санмен берілетін сөздер мен саннан кейін жалғанатын қосымшаларды дұрыс жалғамау. Мысалы, ай, күн, жыл аттарын сан есіммен тіркестірген кезде арасында дефис қойылмай жазылады. Ал басқа сан есімдер араб цифрымен берілген кезде реттік сан есімдердің ынши, інші, ныши, ныши жырнақтарының орнына дефис арқылы жазамыз. Және болжалдық сан есім цифрымен берілген кезде оны жалғауын дефис арқылы жазамыз. Бесінші, жиі кездесетін қателіктер етістіктердің жалғауын дұрыс қолданбау. Бұл қателік қазіргі таңда өте тез белең алып барады. Мысалы, барады, оқиды деп жазудың орнына барат, оқиды деп жаза саламыз. Бұлай жазу дұрыс емес. Ендеше оқушылар, сөздерді дұрыс жазуды меңгеруде бүгін жаттығу жұмыстарын орындаймыз. Бірінші тапсырма.
Мәтінді оқып, қызыл түспен берілген сөздерді орфографиялық нормасына сай жазыңыздар. Мәтін Қазақстанның дарынды жастары. Алматылық Тимур Рысбеков Қазақстанның 100 жаңа есімі тізіміне енген тұңғыш оқушы. Дарынды жастың әлеуметтік, медицина және ғарыш саласы бойынша көптеген өнертабысы бар. Қазақ елінің абыройын асқақтату мақсатында НАСА ұйымдастырып отырған байқауға қатысады. Қазір Тимур Рысбековтың 72 өнер табысы бар. Оның 28-і патенттелген. Ол өзінің ерекше өнер табысын ғарыш саласына арнап жасапты. Қалта телефоны арқылы басқарылатын робот ашық ғарышта кез келген тапсырманы орындай алады. Тимур Рысбеков 2017 жылы халықаралық байқауға қатысып, 77 химиялық реактивтерді анықтай алатын роботты жасап ұсынған еді. Сол кезде НАСА сарапшылары баланың өнертабысына қатты қызығушылық танытқан. Екінші мәтін. Адина Манатбекова ерекше дарын иесі. 15 жастағы қазақ қызы минутына 132 мың сөз оқи алады. Ол аз десеңіз, осы уақыт ішінде оқыған кітабының мазмұнын айтып бере алады. Бір кезде кітап оқуға қызықпайтын Адина жылдам оқудан Қазақстан чемпионы дәрежесіне дейін жетті. Адина 3 жасынан бастап биге барса, 4 жасында фортепианода ойнай бастайды. Одан кейін 5 жасынан шахмат ойнап, ойлау, шешім қабылдауға машықтанады. Жылдам оқудан Қазақстан чемпионы дәрежесіне жеткен жеткіншек 2017-2018 оқу жылында Қазақстанның 100 дарынды оқушысы кітабына енеді. Тапсырма. Сөздердің орфографиялық нормаға сай нұсқасын кестеге жазыңыздар және анықтамасын беріп көріңіздер. Тапсырманы орындап болсақ, дұрыс жауап нұсқасымен салыстырайық. Абыройын. Қатесі дұрыс жазылуы абыройын. Анықтамасы. Үш буынды сөздердің ортасында дүдамалдау естілетін қысаң ы, э дыбыстары түсірілмей жазылады. 28-і патенттелген. Дұрысы дефис арқылы жазып, ы жалғауын жалғап жазамыз. 28-і патенттелген. Егер сөз мағынасы сан ретін білдірмесе, дефис қойылып, жалғауымен ажыратылады. 2017 жыл деген дефис арқылы берілген, дұрысы дефиссіз жазылады. Анықтамасы күн жыл аттарымен тіркесіп келген реттік сан есімдер араб цифрымен берілсе де, дефис жазылмайды. Келесі сөзіміз кітабының. Дұрысы кітабының. Аралас буынды сөздерде қосымша соңғы буын үндестігіне қарай жалғанады. Яғни біздің кітап деген сөзіміздің соңғы буыны а дыбысы жуан буынды болғандықтан жалғанатын ы және ның қосымшалары да жуан бұл келеді. Келесі қатысат қате жіберілген дұрысы қатысады. Грамматикалық норма бойынша етістіктің ауыспалы осы шағының қосымшасынан кейін үшінші жақты жіктік ДД, ТТ жалғаулары міндетті түрде жалғанады. Жақсы оқушылар, осы тапсырманы барлықтарыңыз дұрыс орындады деген сенімдемін. Олай болса, сабағымыздың келесі тапсырмасына көшейік. Екінші тапсырма. Сөздердің орфографиялық нормаға сай жазылған нұсқасын тірек сөз ретінде алып, шағын мәтін құрастырыңыздар. Берілген сөздердің алдымен нормаға сай дұрыс жазылуын жазып алыңыздар. Содан кейін сол дұрыс жазылған сөздерді тірек сөз ретінде алып, шағын жинақы мәтін құрастырыңыздар. Іске сәт! Тапсырманы орындап болсақ, дұрыс жауап нұсқасымен тексерейік. Бүгін. Бүгін деп жазылады. Біліктілік деген жерде. Біліктілік деп жазылады. Ертеңгі болашақ. Ертеңгі болашақ. Өскелен ұрпақ. Өскелен ұрпақ. Және идея.
Идея, я әрпімен беріледі. Ең соңғы сөзіміз сезім ұялап деген сөз. Сезім ұялап, я дыбысымен беріледі. Енді біз сіздерге өзіміз құрастырып көрген мәтініміздің нұсқасын ұсынып көрейік. Бүгінде жастар қоғамның қозғаушы күші ретінде озық идеяларымен қаруланып, біліктілігімен өз елінің өркендеуіне барша үлес қосып келеді. Еліміздің ертеңгі болашағы жастардың отан сүйгіштік қасиеттерінің дамуына ықпал жасау қажет. Сонда ғана жас ұрпақ бойында патриоттық сезім ұялап, келешегіміз кемелдене түспек. Қазіргі таңда өскелең ұрпақтың әрдайым заман сұранысына сай бейімделуіне, жаңашылдықты игеруіне баса назар аударылуда. Күдері шешеннің шешендік сөзін оқи отырып, тапсырмаға назар аударайық. Тапсырма. Асты сызылған сөздердің ережесін еске түсіріп, қандай орфографиялық принцип бойынша жазылғанын анықтаңыздар. Мәтін. Екі елдің басшылары шабындыққа таласып келе жатады. Қой жайып жүрген 14 жасар күдеріге кез болады да, кел, осы балаға жүгінейік дейді. Біз шөпке таласып келе жатырмыз дейді. Олар біз орамыз дейді. Біз жоқ, біз орамыз дейміз. Осыған жаста болсаң төрелік айт дейді даугерлер. Сонда күдері баланың айтқан төрелігі. Өзімнің атым күдері, ер көшектің баласы. Талассаң бағаң кетеді, таласпасаңдар нетеді. Бірлік қылсаң ағалар, ана отырған шабындық баршаңызға жетеді. Дүние деген жалған ғой, бастарыңнан әлақ кетеді деген екен. Бала да болсаң атаңа рахмет, төрелігіне құлдық. Бала құрлы ақылымыз жоқ екен деп шөпті бөліп даугерлер жай-жайына кетеді. Ендеше тапсырманы орындауға кірсейік. Асты сызылған сөздерді орфографиялық нормаға сәйкес орналастырыңыздар. Тапсырманы орындап болсақ, дұрыс жауап нұсқасымен тексеріп көрейік. Дұрыс жауабы. Морфологиялық фонематикалық принципке жататын сөздер басшылары естілген кезде басшылары деп естіледі. Бірақ түбір тұлғасы сақталып жазылады. Келе жатырмыз, келе атырмыз. Құлдық, құлдық. Бұл жерде алғашқы еріндік дауысты дыбыс естілгенде өзінен кейінгі езулік дауысты дыбысты өзіне ұқсата тартады. Келесі бала құрлы, бала құрлы және жүгінейік, жүгінейік деп естіледі. Ал фонетикалық принцип даугерлер сөз естілген күйі жазылып тұр. Жақсы оқушылар, орфографиялық нормаға сай тағы да бір ескертетін нәрсе, біз тілдік қарым-қатынас жасаған кезде көбінесе кейбір сөздерді дыбыстарын түсіріп, немесе толық айтпай жатамыз. Бұндай сөздерді тіл білімінде гаплологиялық құбылыс деп атайды. Гаплология дегеніміз не? Гаплология – диссимиляция әсерінен бірдей не ұқсас көрші буындардың бірінің түсіріліп айтылуы. Мысалы, балалар дегеннің орнына балдар немесе балалар деп, көп мағыналылық дегеннің орнына көп мағыналық деп айтып жатамыз. Ендеше, осы гаплологиялық құбылысқа қатысты тапсырмамызды орындап жіберейік. Тапсырма. Гаплология құбылысына ұшыраған сөздерді орфографиялық нормаға сай жазыңыздар. Мұнда берілген сөздер әкеп, әрқайсы, арластыр, боп, әкеткендей, ұйықтап қаппын. Іске сәт. Тапсырманы орындап болсақ, дұрыс жауап нұсқасына назар аударыңыздар. Әкеп, алып, келіп. Әрқайсы, әрқайсысы. Араластыр, араластыр. Боп, болып. Әкеткенде, алып, кеткенде. Ұйықтап қаппын, ұйықтап қалыппын. Міне оқушылар, орфография және оның нормалары туралы бір ғана дәрісте түгелдей айтып шығу мүмкін емес. Дегенмен, бүгінгі сабағымыздан дұрыс жазу туралы біраз мәлімет алдыңыздар деп ойлаймын. Ендеше, сабағымызды қорытындылайық.
Бүгінгі сабақта мәнмәтін бойынша тілдік бірліктерді орфографиялық нормаға сай жазуды үйрендіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Здравствуйте! Продолжаем изучать раздел «Показатель развития общества. Свободное время». Тема урока «Что читает молодежь?». Сегодня на уроке вы познакомитесь с правилами оформления поста в блоге, создадите свой пост, составите текст рассуждения, будете соблюдать пунктуационные нормы в конструкциях с союзом «как». Прочитайте ключевые слова и словосочетания. Дайте им определение. Блог, публикация, хайп, SMM. Примерные ответы. Блог. Сайт, на котором есть лента новостей одного человека. Личная страница в интернете. Публикация или пост. Главный инструмент социальных сетей, продвигающий страницу. Хайп – создание ажиотажа вокруг событий, продуктов или человека. SMM – маркетинг в социальных сетях. Предтекстовое задание «Выглядит как, звучит как». Подберите в соответствующие графы зрительные и слуховые ассоциации, которые возникают у вас, когда вы слышите слово «блог-ролл». Примерные ответы. Выглядит как что-то круглое, схема, яркая картинка. Звучит как это ново, это актуально, название блюда. Что такое блог-ролл? Блог-ролл – это интересные ссылки, которые размещаются в боковой панели блога. Смысл такого размещения – обменяться ссылками с другими блогами. Изначально целью блог-ролла являлось ознакомление посетителей с блогами, которые читает автор. Однако, заметив такое дружелюбие, собственник блога, который указан в блог-ролле, может в ответ также разместить ссылку у себя, либо в своей публикации сослаться на владельца блог-ролла, тем самым поделиться с ним аудиторией. Прочитайте текст. Блог – это публичный дневник с комментариями. Блог открыт для чтения, более того, читатели могут оставлять к записям свои комментарии. Блог личностен, у него есть автор, живой человек. Во-первых, блог социален. Во-вторых, с самого начала существования блогов авторы объединились в сообщество посредством публикации блог-роллов, списков читаемых блогов. Еще у блога, как нетрудно догадаться, предполагаются читатели, причем часть из них знает автора лично. Это делает блог уникальным по своей ненавязчивости и информативности. Блог существует во времени. Записи появляются в хронологическом порядке. Блог – это разговор. Люди обычно разговаривают о том, что представляет для них интерес. Блоги – хорошая среда для рождения новых идей. Этимология слова «блог» – «веблог» – 1997 год, «виблог» – 1999 год, «лог». Значимое слово здесь «лог» – запись событий или повседневной деятельности. Ретроспективно первым блогом можно назвать веб-страницу изобретателя www Тима Бернерс-Ли. Термин «веблог» первым использовал Джон Баргер. Сегодня в индексе Technority 18,1 миллиона блогов, а их общая аудитория – около 50 миллионов человек. Следующее задание послетекстовое. Придумайте заголовок к тексту. Могут ли посты в блогах заменить газеты и журналы в будущем? Определите три фактора блога.
Примерные ответы. Заголовок. Что такое блог? Посты в блогах смогут заменить в будущем газеты и журналы, если их будет вести команда профессиональных журналистов. Блог определяют три фактора. Определенное сообщество, объединение в сообщество, определенная читательская аудитория. Некоторые из них знакомы лично с авторами. Следующее задание – лексический диктант. Установите соответствие между словами и значениями. Примерные ответы. Первое – Б, второе – В, третье – А. Следующее задание – работа с текстом. Прочитайте отрывок из романа «Обломов». Обломов и не заметил, что у постели его стоял очень худощавый господин. «Здравствуйте, Илья Ильич!» «Здравствуйте, Пенкин!» «Не подходите, вы с холода», — говорил Обломов. «Откуда вы?» «Из книжной лавки. Ходил узнать, не вышли ли журналы. Читали мою статью?» «Нет». «О чем?» — спросил сквозь сильную зевоту Обломов. «О торговле, об эмансипации женщин, о прекрасных апрельских днях, какие выпали нам на долю. Как это вы не читаете? Ведь тут наша вседневная жизнь». А пуще всего я ратую за реальное направление в литературе. «Много у вас дела?» – спросил Обломов. «Да, довольно. 2 статьи в газетах каждую неделю. Прочтите одну вещь. Готовится великолепная, можно сказать, поэма. Любовь взяточника к падшей женщине». Что ж там такое? Сюда, как на суд, созваны автором и слабый, но порочный вельможа, и целый рой обманывающих его взяточников – и все разряды падших женщин. «Вот вы прочтите, увидите сами», – добавил он уже без азарта. «Нет, Пенкин, я не стану читать. Изобрази вора, надутого глупца, да и человека тут же не забудь. Где же человечность-то? Протяните руку падшему человеку, чтобы поднять его, или горько плачьте над ним, если он гибнет, а не глумитесь. Любите его, помните в нем самого себя и обращайтесь с ним, как с собой». «Тогда я стану вас читать и склоню перед вами голову», – сказал он, улегшись опять покойно на диване. «Изображают они вора, падшую женщину», – говорил он, – «а человека-то забывают или не умеют изобразить. Какое же тут искусство? Какие поэтические краски нашли вы? Обличайте, только, пожалуйста, без претензий на поэзию. Человека давайте мне», – говорил Обломов, – «любите его». «Любить ростовщика Ханжу?» И видно, что вы не занимаетесь литературой. После текстовое задание. Используя слова для справок, составьте характеристику Пенкина. Какая у него профессия? Какое отношение у Обломова к Пенкину? Можно ли назвать Пенкина блогером своего времени? Примерный ответ. Господин Пенкин – второстепенный персонаж романа. Он довольно умен, эгоистичен, трудолюбив. Работает в редакторском агентстве модным и современным литератором. Пишет разнообразные статьи для современных глянцевых журналов и газет. Затрагивая актуальные темы для людей, пишет об интригах, судебных скандальных разбирательствах и так далее. Создавая свои тексты, он даже не вдумывается в их суть и смысл. Пишет бездумно. Это качество в нем Обломову и не нравилось. Но, несмотря на свои принципы, он относился к нему доброжелательно. Положительной чертой Пенкина можно назвать только то, что он ответственный. И чтобы написать новую статью, готов работать по ночам напролет, так как знает, что за свой труд он получит хороший заработок. Отношение Обломова к Пенкину. В целом, Обломов хорошо относился к Пенкину, но не разделял его мировоззрение. Обломов считал, что нужно писать не только головой, но и сердцем. Пенкина можно назвать блогером своего времени. Говоря современным языком, персонаж включал креативность и создавал хайп. Следующее задание – повторение теоретического материала. Соблюдаем пунктуационные нормы в конструкциях с союзом «как».
В синтаксических конструкциях союзом «как» запятая не ставится, если оборот имеет характер устойчивого выражения. Например, «белый как мел», «болезнь как рукой сняло», «светло как днем». Расставьте недостающие знаки препинания в предложениях из романа «Обломов». Проверьте себя. В первом предложении конструкции с союзом «как» не обособляются, потому что являются устойчивым выражением. Во втором предложении конструкции с союзом «как» обособляются, потому что имеют сравнительное значение. Следующее задание творческое. Составьте текст рассуждения, тезис, блок, личный бренд, саморазвитие и способ заработка. Примерный образец текста рассуждения. Я думаю, что блог – это личный бренд, саморазвитие и способ заработка. Потому что, во-первых, блогер продумывает содержание контента, исходя из предпочтений читательской аудитории. Блог – полностью авторская разработка, соответственно, бренд. Во-вторых, блогер должен обладать целым рядом навыков. Писать интересные тексты, делать качественные фотографии, быть дизайнером, редактором, корректором, обладать эстетическим вкусом. В-третьих, качественный и интересный контент, имеющий большое количество подписчиков, может быть источником дохода. Вывод. Большое количество фолловеров является доказательством качественного контента и говорит об уникальности и креативности автора блога. Следующее задание. Изучите 12 правил оформления блога. Создайте свой пост о том, что читает молодежь. Чек-лист 12 правил. Как оформить пост в блоге, чтобы его любили читатели и поисковики? Первое. Во время написания представляйте своего идеального читателя. Второе. Придумайте хороший говорящий заголовок. Третье. Создайте интересное вступление, которое вызывает эмоции. Четвертое. Подберите ключевые слова, задействуйте их в заголовке и вступлении. Пятое. Сделайте текст легко читаемым, используя абзацы, подзаголовки, списки и так далее. Шестое. Оптимизируйте фото для блога и поисковых систем. Седьмое. Добавьте ссылки на ваши предыдущие статьи. Восьмое. Подпишите пост своим именем и укажите специализацию. Девятое. Используйте постскриптум для важной информации. Десятое. Напишите призыв к действию, что читателю делать дальше. Одиннадцатое. Разместите форму подписки и или продающий баннер. Двенадцатое. Проверьте текст на ошибки и слова повторы. Примерный образец поста в блоге. Каких авторов мы обсуждаем и читаем? Первое. Пауло Коэльо. Он очень популярный сегодня автор. Нас интересует, в чем смысл бытия и какой же путь уготован каждому из нас. Второе. Стефани Майер, а в частности «Сумерки», знаменитая вампирская сага. Количество проданных книг уже перевалило за 42 миллиона экземпляров. Хотя все это вполне объяснимо. Людей манит все неизведанное, а тема вампиризма сегодня очень популярна. Михаил Булгаков. «Мастер и Маргарита», «Добро и зло», «Бог и сатана», «Любовь и расставание». Четвертое. Джейн Остин. «Гордость и предубеждение», одна из самых читаемых книг. Пятое. Габриэль Гарсиа Маркес. «Сто лет одиночества». Это философия о человеке как о таковом. Молодежь читает роман скорее из-за того, что это модно. Но вот парадокс. Те, кто осилил это произведение в первый раз, вновь возвращаются к его прочтению. Следующее задание творческое. Составьте кластер с ключевым словом «блог». Ваш примерный ответ может быть таким. Блог – это
маркетинг, интернет, пост, таргетинг, подписчики, рассылка, SMM, контент. Ребята, наш урок подошел к концу. Сегодня вы узнали о правилах оформления поста в блоге, создали свой пост, составили текст рассуждения, применили пунктуационные нормы в синтаксических конструкциях с союзом «как». Кстати, как называется последняя прочитанная вами книга? Рекомендую читать вам хорошие книги, ведь они – источник духовного обогащения. Надеюсь, что на уроке вам было интересно. До встречи на следующем уроке! Сәлеметсіздер ме, оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – электр энергиясын өндіру, тасымалдау және қолдану трансформатор. Оқу мақсатына сәйкес, бүгінгі сабақта біз электр энергиясын тасымалдау үшін жоғары кернеудегі айнымалы тоқтың экономикалық артықшылықтарымен танысатын боламыз. Өткен сабақта естеріңізде болса, трансформатор дегеніміз тұрақты жиіліктегі айнымалы тоқтың кернеуін немесе тоқ күшін өзгертетін құрал деген тұғымыз. Трансформатор екке бөлінеді, жүктемелі және жүктемесіз. Егер де екінші орамға ешқандай кедергі жалғанбайтын болса, ол бізде жүктемесіз трансформатор болып табылады. Жүктемесіз трансформатордың трансформация коэффициентін анықтаған болатынбыз. Трансформация коэффициенті К тең болады N1 бөлінген N2. Бұл жердегі N1 дегеніміз бірінші орамдағы орам саны, N2 дегеніміз екінші орамдағы орам саны. Енді трансформатордағы оралған орамдардың ешқандай актив кедергісі жоқ деп ескеретін болсақ, онда бірінші орамда пайда болатын электр қозғаушы күштің екінші орамдағы пайда болатын электр қозғаушы күшке қатынасы бірінші орамдағы кернеудің екінші орамдағы кернеуге қатынасына тең болады. Нәтижесінде біздегі U1 бөлінген U2 тең болады N1 бөлінген N2-ке. Жүктемесіз трансформатор екіге бөлінеді. Жоғарылатқыш және төмендеткіш деп. Жоғарылатқыш трансформаторда трансформация коэффициенті бірден кіші болады. Яғни N1 бізде N2-ден кіші болады деген сөз. Яғни мына жердегі орам саны аз болған сайын ол жердегі түсірілетін кернеуіміз де аз болады. Ал екінші орамдағы орам саны көп болғандықтан ол жерде пайда болатын кернеудің сан мәні үлкенірек болады. Ал төмендеткіш трансформаторда керісінше құбылыс болады. Яғни жүктемеге, яғни бірінші орамға берілетін кернеудің сан мәні екінші орамдағы кернеуге қарағанда үлкен болғандықтан мына жердегі кернеуіміз мысалы үшін 200 вольт болатын болса, мына жақта мысалы 50 вольт шығуы мүмкін. Нәтижесінде бізде бұл төмендеткіш трансформатор болып табылады. Ал енді жүктемелі трансформаторға тоқталып өтейік. Жүктемелі трансформаторға біз міндетті түрде екінші орамға қандай да бір жүктеме жалғауымыз керек. Ол жүктеме әдетте кедергі болады. Енді бірінші орамда пайда болатын, яғни бөлінетін қуатты P1 тең болады I1 көбейтілген U1 көбейтілген косинус фибр деп анықтадық. Ал жүктемеде бөлінетін қуатымыз P2 тең болады I2 көбейтілген U2 көбейтілген косинус φ2 формуласы анықталды. Енді қараңыздар, энергияның сақталу және айналу заңы бойынша бірінші орамда бөлінетін қуат жүктемедегі бөлінетін қуатқа тең болу керек. Және бұл жерде ескеруіміз керек, мына жерде орамда пайда болатын тоқ күші мен кернеудің арасындағы фазалар айырымы өте кішкентай болғандықтан ол жерде фибрді жуықтап φ2-ге теңестіре салуға болады. Нәтижесінде косинус φ1 және косинус φ2-ні қысқартып жіберсек болады. Енді қараңыздар, түрлендіру енгізетін болсақ, онда бірінші орамдағы кернеудің екінші орамдағы кернеуге қатынасы екінші орамдағы тоқ күшінің бірінші орамда пайда болатын тоқ күшіне қатынасына тең болады. Яғни трансформатор арқылы кернеуді қанша есе жоғарылататын болсақ, онда біз тоқ күшін сонша есе кемітеді екеміз. Енді нақты трансформаторға тоқталып өтейік. Яғни идеал жағдай емес, трансформаторымыз бізде нақты жағдайда, ол жерде қандай да бір энергия шығыны болады. Ол энергиялар, мысал үшін, трансформатор орамдарының қызуына кетуі мүмкін.
Немесе, өзекшедегі құйынды тоқтардың пайда болуына, яғни фука тоғына кетуі мүмкін. Және сонымен қатар, өзекшені қайта магниттеу процесінде энергияның шығыны болуы мүмкін. Нәтижесінде энергияның қандай да бір бөлігі бізде зая кетеді, және осы жерден бізде трансформатордың пайдалы әсер коэффициентін анықтауымызға болады. Сонда трансформатордың пайдалы әсер коэффициенті жүктемеде өндірілетін қуаттың бірінші орамдағы қуатқа қатынасына тең болады. Және біз жерде жаңа айтып кеткеніміздей, фазалар ығысуы екі жағдайда бір-біріне өте жуық болғандықтан оны қысқартып жүруге болады. Нәтижесінде трансформатордың пайдалы әсер коэффициенті I2 көбейтілген U2 бөлінген I1 көбейтілген U1-ге тең болады. Трансформатор негізінде пайдалы әсер коэффициенті өте жоғары құралдардың бірі болып табылады. Яғни, ол жердегі трансформатордың пәгі жуық шамамен 95-97% кейбір жағдайларда 99%-ға да тең болуы мүмкін. Ал енді айнымал тоқты тасымалдау процесіне тоқталып өтейік. Мысал үшін, Нұр-Сұлтан қаласында жуық шамамен 500 киловольт кернеу қажет дейік. Ал электр тоғын өндіретін электр станцияларындағы максимал кернеу негізінде 20 киловольттан аспайды. Әдетте 10-20 киловольттың арасында болады. Сонда бұл жердегі кернеуді жоғарылату бізге қажет болады. Яғни бұл жерде біз трансформаторды пайдалануымыз қажет. Енді осы жердегі энергия тасымалдау процесіне тоқталып өтейік. Яғни міне бізде электр энергиясын өндіретін станцияда 20 киловольт өндірілді деп есептейік. Одан соң энергия өндіретін станцияға жақын маңайда біз трансформатор орнатамыз, және ол трансформаторымыз бізде жоғарылатқыш трансформатор болып табылады. Себебі, мына жердегі өндірілетін жағы шығатын кернеуді жоғарылатпайтын болсақ, онда бізде энергия шығыны көбірек болады. Өндірілетін жағы кернеуіміз жоғары болған сайын энергия шығыны нәтижесінде төмен болады. Сондықтан да бұл жерде міндетті түрде кернеуді жоғарылатамыз. Одан соң оны жоғары кернеулі мұнаралар арқылы басқа қалаға жеткіземіз. Енді бұл жерде де бізде энергия шығыны болады, және сондықтан да бізде тағы да кернеуіміз төмендейді, нәтижесінде мына жерге тағы да жоғарылатқыш трансформатор қоямыз. Ал енді жоғары кернеу қалаға жеткен кезде оны міндетті түрде төмендету қажет болады, сондықтан да бізде бөлгіш трансформаторды пайдаланамыз, оған бізде 6 киловольт қажет болады, және одан кейін оны біз пәтерлерге, яғни тұтынушыларға тарата алмаймыз, себебі 6 киловольтпен жұмыс жасайтын бізде құралдар жоқ. Нәтижесінде тағы да төмендеткіш трансформаторды пайдаланамыз. Мысал үшін міне кәдімгі тұрғын үйлерде бізде 220 вольт пайдаланамыз. Яғни бұл жерде 220 вольтқа түрлендіру үшін, яғни кернеу төмендету үшін тағы да трансформатор қажет болады. Мысал үшін электр тоғымен жүретін көліктерде, ол троллейбус болсын, трамвай болсын, ол жерде әдетте 550 және 1500 вольттың аралығында жұмыс жасайды. Нәтижесінде бұл жердегі трансформаторымыз сәл өзгеше болады. Яғни 6 киловольттан жаңағы 1500 вольтқа дейін төмендетуі мүмкін. Ал енді өндірісте, мысалы үшін зауыт фабрикаларда бізде 380 вольт пайдаланады. Және бұл жерде де бізде трансформаторымыз жоғарғы трансформатор, яғни мына жердегі трансформаторларға қарағанда сәл бөлектеу болады. Және ескеруіміз керек, бізде өндірісте бүкіл энергияның 70% осы өндіріске жұмсалады. Өзі цехтарға, зауыт, фабрикаларға. Ал одан кейінгі орында электр, яғни электр тоғымен жүретін машиналар немесе көліктер болып табылады. Ал енді тақырыпты қорытындылау үшін тапсырмаларға назар аударайық. Бірінші тапсырма. Трансформатордың бірінші реттік орамасындағы орам саны 100, ал екінші реттік орамасында 1000. Бірінші реттік орамасындағы кернеу 120 вольт, трансформатордың зая жүріс кезіндегі екінші реттік орамасындағы кернеу қандай, трансформатордың түрін анықтаңыздар. Ал енді берілген алдымен жазып алайық. Бірінші реттік орамада, яғни N1 тең болады 100 орам дедік, екінші реттік орамада орам саны 1000 орамға тең, және бірінші реттік орамға түсірілетін кернеуіміз 120 вольт, табуымыз керек екінші реттік орамадағы кернеу, яғни U2-ні және K-ны трансформация коэффициентін табуымыз қажет болады. Ең алдымен трансформация коэффициентіне тоқталып өтейік. Трансформация коэффициентінің формуласы, яғни K тең болады U1 бөлінген U2 тең N1 бөлінген N2.
Енді екінші орамдағы кернеу саны мына жерден түрлендіріп анықтап алайық. Нәтижесінде U2 тең болады U1 көбейтілген N2 бөлінген N1. Енді орнына қоятын болсақ, U1 бізде 120 вольт көбейтілген 1000 бөлінген 100 және 1000 мен 100-ді қысқартатын болсақ 10 қалады және 120-ны 10-ға көбейтеміз. Нәтижесінде екінші реттік орамада пайда болатын кернеуіміз бізде 1200 вольтқа тең болады, немесе 1.2 киловольтқа тең болады. Енді трансформация коэффициентін анықтап көрейік. Трансформация коэффициенті бізде N1 бөлінген N2 дедік. Нәтижесінде 100-ді 1000-ға бөлеміз. Бізде шығады 0.1. Енді бізде анықтау керек болды жаңа. Трансформатордың түрін анықтау керек болды. Жаңа сабақтың басында айтып кеттік біз. Егер K, яғни трансформация коэффициенті бірден кіші болатын болса, ол бізде жоғарылатқыш трансформатор дедік. Ал егер бірден үлкен болатын болса, ол төмендеткіш трансформатор дедік. Нәтижесінде бізде K-міз бірден кіші болған соң, жауабында біз жоғарылатқыш трансформатор деп жазып қоямыз. Және екінші орамдағы пайда болатын кернеудің сан мәні 1.2 киловольтқа тең. Ал енді екінші тапсырмаға назар аударайық. Нандай дейді, трансформатордың бірінші реттік орамасындағы тоқ күші 0.15 ампер. Ал оның ұшындағы кернеу 220 вольт. Трансформатордың екінші реттік орамасындағы тоқ күші 11 ампер. Ал оның ұштарындағы кернеу 9.15 вольт. Анықтауымыз керек трансформатордың пайдалы әсер коэффициентін. Алдымен берілген жазбайық, яғни бірінші реттік орамадағы тоқ күші 0.15 ампер дедік, яғни I1 тең болады 0.15 ампер, U1 тең болады 220 вольт, екінші реттік орамадағы кернеу U2 тең болады 9.15 вольт, және ол жерде пайда болатын тоқ күші бізде 11 амперге тең. Табуымыз керек пайдалы әсер коэффициентін. Ең алдымен трансформатордың пайдалы әсер коэффициентінің формуласын жазып алайық. Ол эта тең болады I2 көбейтілген U2 бөлінген I1 көбейтілген U1. Нәтижесінде орнына қоятын болсақ, пак тең болады 9.5 вольт көбейтілген 11 ампер бөлінген 220 вольт көбейтілген 0.15 ампер. Енді қараңыздар, мына жерде 11 ампер мен 220-ны, яғни 11 мен 220-ны қысқартып жүруге болады. 20 қалады, 20-ны 0.15-ке көбейтетін болсақ 10 қалады. Сонда өлшембіліктердің барлығы қысқарып кетеді, сонда 9.15 бөлінген 10 қалады, немесе ол 0.195-ке тең болады. Нәтижесінде есептің жауабы трансформатордың пайдалы әсер коэффициенті 0.195, немесе 95% деп жазуға болады. Ал енді оқушылар, осымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта біз электр энергиясын тасымалдау үшін жоғары кернеудегі айнымалы тоқтың экономикалық артықшылықтарын қарастырдық. Сонымен қатар трансформатордың пайдалы әсер коэффициентіне және трансформация коэффициентіне байланысты есептер шығардық. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көмірсулар мен амин қышқылдарының бірлескен тасымалдануы. Бүгінгі сабағымызда сіздер көмірсулар мен амин қышқылдарының бірлескен тасымалдануымен танысатын боласыздар. Оқушылар, біз бұған дейін заттар тасымалының типтері, түрлері туралы білім алған болатынбыз. Заттар жасуша мембранасы арқылы тасымалдануы кезінде осы айтылатын екінші тасымалдауға қандай мысалдар келтіре аласыздар? Және нәруіздің ішкі бөлігіне не себепті АТФ белсенділік танытады? Белсенді тасымалданудың жасуша үшін маңызы қандай? Егер сіздер осы сұрақтарға жауап табалсаңыздар, онда бүгінгі сабағымыз сіздерге толығымен түсінікті болады деп ойлаймын. Олай болса, бүгінгі сабағымызда қолданылатын негізгі тірек ұғымдар. Ко-тасымалдану, бірлескен белсенді тасымалдану және тыныштық потенциалы. Оқушылар, сіздер өткен сабақта
Тасмалданудың біріншілік және екіншілік түрлеріне тоқталып өткен болатынсыздар. Енді осы екіншілік тасмалданудың не арқылы жүзеге асатынына тоқталып өтейік. Глюкоза, жақшаң ішінде формуласы көрсетіліп тұр. Амин қышқылдары, жалпы формуласын ғана жаздым. Оның бірнеше түрі барын сіздер білесіздер. Сонымен қатар, йод, темір, несеп қышқылы, оның да түрлері көп, соның ішінде ксантинді мысалға алдым. Осы қосылыстардың барлығы екіншілік белсенді тасмалдауды жүзеге асырады. Калий натрий сорғысының жұмысы нәтижесінде негізінен натрий концентрациясының градиенті қалыптасады. Градиент туралы ұғымды өткен жолы сабақта айтып кеткен болатынбыз. Бұл жерде концентрация сыртқы қабатта жоғары, ал ішкі қабатында төмен деңгейді көрсетеді. Сонымен қатар ол кейде 10-20 есеге дейін төмен деңгейде болады екен. Яғни натрий-калий сорғысының жұмыс нәтижесінде міндетті түрде концентрацияның маңызы өте зор. Натрий жасушаның ішіне диффузиялануға тырысып, ол диффузиялану энергиясы заттардың сыртқа тасымалдануына жұмсалады. Диффузия туралы өткен сабақта айтып кеткен болатынбыз. Бұл механизмді біз ко-тасымалдану немесе бірлескен белсенді тасымалдану деп атаймыз. Оқушылар, ко деген түбірдің өзінде сіздер осы яғни механизмге қатысушы деген мағынаны білесіздер. Яғни ка фермент деген сияқты, бұнда да бірлескен тасымалданудың түрін біз кейде ко тасымалдану деп атаймыз. Бұл жағдайда, яғни сыртқы қабатта тасымалдаушы нәрузда екі рецепторлық маңызды сипат алады. Яғни осы екі рецепторлық негізгі орталықта болып, біреуі натрий үшін болса, ал екіншісі негізгі тасымалданушы элемент үшін қажет болып табылады. Натрий үшін негізгі қажетті рецептор мен тасымалданушы элемент үшін қажетті рецептор бұл екеуі қосылып, нәруздің конформациясына ұшырайды. Конформация туралы өткен сабақта да айтып өткен болатынбыз оқушылар. Яғни натрийдің диффузиялану энергиясы бұл жерде тасымалданушы затты жасушаның ішкі жағына, яғни ішкі концентрация градиентіне қарсы бағытқа өткізеді. Екіншілік тасымалданудың бұл түрі бірлескен. Бірлескен деп өзі аты айтып тұрғандай, көмірсулар мен амин қышқылдары тасымалдануы нәтижесінде суретте көріп тұрғандарыңыздай кескінді бейнелейді. Яғни бірінші бұл жерде міне жоғарғы молекула қосылыстар көріп тұрғандарыңыздай бұл тасымалдаушы нәруыз болып саналады. Және мынау жасушаның ішкі жағы. Сонымен қатар мембрананың міне үстіңгі жағы, немесе біз оны мембрананың сыртқы жағы деп атаймыз. Сонымен қатар мына жерде арнайы өзікшелер болады, өткен сабақта айтып кеттік. Бұл тасымалданатын заттың бір молекуласының өтетін өзегі, сонымен қатар жанындағы бұл да тасымалданатын заттың жапсарлас жатқан молекуласы болып саналады. Және өткен жолы сабақта айтып өттік, натрий-калий иондарының сорғысы кезінде бұл иондардың өту үшін олардың арнайы өзектері болу керек деп. Бұл жерде де өзек түзуші нәруыздың суреті көрсетілген. Белсенді тасымалданудың жасуша үшін маңызы қандай? Заттардың мембрана арқылы диффузиялану үшін ол ұзақ уақыт бойы жүзеге асады. Яғни бұл өзі қабат арасындағы жүретін негізгі байланыстар бір-біріне қарама-қарсы. Мысалы, жасушаның сыртқы қабатын мен жасушаның ішкі қабатының концентрациясы оқушылар. Бұл жерде концентрацияны мен тік жақшамен көрсетіп қойдым. Сіздер физика, химия пәнінен білесіздер. Яғни жасушаның сыртқы қабатының концентрациясының жасушаның ішкі қабатының концентрациясына екеуі қарама-қарсы екендігі көрсетілген. Бұндай бағытта жүру көп жүре бермейді. Өйткені жасуша өзінің тіршілігін жоюы мүмкін. Себебі барлық биохимиялық процестер
негізінен электр потенциалдары айырмасы бар, ортада өтуі керек. Сондықтан бұндай жағдай көп жағдайда жазушаның өлуіне әкеп соғады, яғни ағза тіршілігін жояды. Оқушылар, біз енді концентрацияның негізінен градиентті белсенді тасымалдан баса, қандай жағдайда болатын туралы айтып өтейік. Есте алатын нәрсе, егер де, мысалы, концентрация градиентті белсенді тасымалдан байтын болса, онда нейрондар жүйке импульстерін өткізе алмайды. Бұл туралы не айтуға болады? Сіздер 8-ші сыныпта анатомия курсында жалпы, біз ағза сыртқы ортамен үнемі байланыста болуымыз үшін сыртқы ортадан ақпаратты аламыз. Яғни осы кезде белсенді тасымалдану жүзеге аспаған жағдайда біз сырттан келетін ақпаратқа жауап бере алмай қаламыз. Екіншіден, бұлшықет жасушалары жиырылу мүмкіндігінен айырылады. Өткен жолы бұл туралы айтып өткен болатынбыз. Яғни иондардың тасымалдануы кезінде, сонымен қатар, егер де белсенді тасымалданудың концентрациясы төмендейтін болса, ағзаның қозғалысы нашарлайды. Қозғалыс ол бұлшықет арқылы жүзеге асатын, сіздер білесіздер. Сонымен қатар жасушада осмостық қысымды тұрақты ұстай алмайды. Және метаболизм өнімдері сыртқа шығарылмайды. Метаболизм туралы бұл жөнінде де біз 8-ші сыныпта айтып кеттік. Яғни зат алмасудың соңғы өнімдері организмнен сыртқа шықпаса, токсиндік заттардың ағзада сақталуының нәтижесінде түрлі ауруларға шалдығуы мүмкін. Сол себепті міндетті түрде есте сақтайтын нәрсе, концентрация градиентінде заттар міндетті түрде жақсы белсенді тасымалда болу керек. Және гормондар ешқашан түспей қалады. Гормон түспей қалды деген сөз организмнің негізгі өсу үшін, даму үшін, яғни ерекшелік сипатқа ие болу үшін гормон ағза үшін өте маңызды. Сондықтан гормондардың қанға түспеуі де осы концентрацияның төмендеуіне байланысты екен. Енді оқушылар біз жаңа негізгі ұғымдарда тыныштық потенциалына тоқталып өткен болатынбыз. Бұл қандай жағдайда? Жасушадағы негізгі тыныштық потенциал ол мембрана потенциалының қалыптасу механизмі кезінде ақпаратты тұжырымдайды. Және сонымен қатар, жасуша мембранасының ішкі қабатында теріс зарядты потенциалдың басым бөлігі түзілетін негізгі процесс. Бұл калий плюс иондарының өзінің концентрация градиенті бойынша сол калий плюс иондары өтетін өзектер арқылы жасушадан енжар шығуын, яғни пассивті түрде шығуын кідіртетін электр потенциалдарының пайда болуы. Яғни пайда болу арқылы жүзеге асады. Және басқа иондар, мысалы, потенциал тудыруға аз дәрежеде қатысады. Себебі мембрананың өткізгіштігі калий плюс иондарына қарағанда натрий иондар үшін төмен, ал керісінше тыныштық жағдайда олардың өзектерінің саны көп болмайды. Міне, бұндай жағдайда, яғни тыныштық потенциал туралы айта аламыз. Тыныштық потенциалы қандай жағдайда керек? Яғни тыныштық потенциалы ағзада тұрақты ұстау үшін ол басты потенциал түзуші жасуша ішілік иондар. Жасуша ішілік иондар деп біз өткен сабақта айтып кеттік. Олар калий иондары, натрий иондарының иондары толықтай болатындай етіп, жасуша ішінде натрий иондарының концентрациясының төмен деңгейін қамтамасыз ететін жасушада иондық сорғыштың. Яғни иондық сорғыш деген кезде оқушылар біз бұл жерде Нарруздың интегралы ретінде қарастырамыз. Яғни Нарруздың интегралы болған жағдайда бұл маңызды болып табылады. Енді оқушылар, біз сіздермен мынадай тапсырманы орындайық. Жаңа өздеріңіз осы екіншілік тасымал кезіндегі жасушадағы иондардың өтуі туралы суретке назар аудардыңыздар. Дәл қазір де суреттегі негізгі сандық сипатқа түсінік енгізе отырып, сіздер мына суретті талқылайсыздар. Ойланып, жауап берейік.
Сонымен оқушылар, суретке назар аударып, сандық сипат жасасаңыздар, онда дұрыс жауапты тексерейік. Бірінші, жасушадағы тасымалдаушы нәрөздер. Екінші, мембрананың ішкі жағы. Және мынау, үшінші, мембрананың сыртқы жағы. Сонымен қатар, төртінші, бесінші, бұл жерде бір заттың тасымалданатын молекуласы. Яғни, міне, өзек арқылы көрсетілген, және сонымен қатар, өзек түзуші нәрөз бейнеленген. Сонымен оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта көмірсулар мен амин қышқылдарының бірлескен тасымалдануы туралы білдіңіздер. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.